Ассаламу алейкум, құрметті көрермен, ардақты ағайын. Бүгін өздеріңіз білетіндей, Қазақстан Республикасы президенті Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстан халқына жолдауын жасады 1 қыркүйекте. Сағат 11-де болды. Шамамен енді Нығматулиннің сөздерін алып тастағанда 1 сағаттың көлемінде сөйледі. Енді ол жерде не айтылған? Әлеуметтік жағдайлар, жаңағы 1000 мектеп салуымыз керек, ең төменгі жалақы Қазақстанда 42500-ден 60000-ға өсу керек деген мәселенің бәрін біз көрдік. Ол барлығымыз естіп білген және жүзеге асуын күтетін, кез келгенін түсіне алатын жағдай. Енді не нәрсе көмескі қалды, не айтылу керек еді және кейбір сөздердің подтекстінің астарында не қалды деген нәрселер бар. Оның барлығын өздеріңіз ерекше ұнатқан, ықылас білдірген біздің эфирде болған саясаттанушы Асхат Қасенғалимен талқылайтын боламыз. Асхат, қош келдіңіз. Армысыз. Асхат мырза, жолдау қалай, жаныңызды жылытты ма? Бұл әдімен қателеспесем, тәуелсіздік жылдарында осы 30 жылдық тәуелсіздікке жасалған 25-ші жолдау. Бұған дейінгі жолдаулардың барлығы да іс жүзінде болмаса да, енді қағаз жүзінде ұнаған. Дәл осы жолдау да қазір құжат түрінде ұнап тұр. Қағаз жүзінде неге? Себебі біріншіден конкретика бар, яғни цифрлар бар. Мен кез келген құжатта егер сан болмаса, яғни цифр болмаса, онда оның нәтижесін бағалау мүмкін емес деп санаймын. Мысалы, мектеп санын көбейту керек деп құр сөзбен айтқанша, 1000 мектеп болу керек десе, ертең тексеріс болған кезде де, немесе оның іске асу нәтижесін бағалаған кезде де, оның қаншалықты 100%, немесе қаншалықты шынайы іске асқанын бағалауға болады. Сондықтан осы жолдауда сандар бар, цифр бар, әзірге құжат жүзінде ұнап тұр. Бірақ енді оның қаншалықты іске асатынын бір жылдың ішінде бағамдайтын боламыз. Жолдау жалпы құжат жүзінде жанымды жылытты деп айтса болады. Жақсы. Сіз айтылады деп күткен дүниелер айтылды ма, әлде тап әттеген ай мынаны айту керек еді деген сәттер бар ма? Жалпы енді қарап отыратын болсақ, жолдаудың басты осы жолғы да, былтырғы жолдаудың да басты бағыты, басты мақсаты ол әлеуметтік мәселелерді қамтыған. Әлеуметтік мәселелер оның ішінде жаңағы жалақы көтеру мәселесі, білім беру мәселесі, спорт мәселесі, осының барлығы қамтылған. Егер де ішкі конкретиканы қарайтын болсақ, ол жақсы. Ал енді ұлттық тұрғысынан алып қараған кезде сәл енді басымдықтар беруге тиіс сәттер болу керек па деп өз басым ойлаймын. Себебі білесіздер, мына тәуелсіздіктің 30 жылдығынан кейін нақты бір мәселелер, нақты қадамдар жасалу, яғни бұл руханият тұрғысынан нақты қадамдар жасалса деп өзім ойлаған. Бірақ енді өкінішке орай, мүмкін енді алдағы таңда ол жаңа осы бағдарламалардың ішін талдап шашып бөліп жаңа жеке-жеке үкімет іске асырған кезде сол іске асатын шығар. Бірақ енді бір әттеген айда айта кететін дүние бұл жерде бағдарламаға емес, ол жолдауды кімдер іске асырады деген мәселеге қатысты. Яғни байқасаңыздар, жолдауда айтылған тапсырманың барлығы кімге берілді? Үкіметке берілді. Яғни бұл дегеніміз не? Бұл дегеніміз бұл жолдауды да қазір сіз бен біз біліп отырған, көріп отырған және кризис кезінде өзінің кризис менеджер ретінде көрсете алмаған үкімет іске асырады деген сөз. Сондықтан мүмкін бүгінгі сессиядан кейін президент жаңағы бұл үкіметтің құрамын жаңартып тастау керек пе дегенде өз басым ойлаймын. Сол арқылы жаңа кадрлар арқылы жаңа жолдауды бастау керек пе деген өзім басым ойым бар. Бірақ енді барлығымыз байқап отырғанымыздай, тапсырманың барлығы үкіметке берілді. Яғни бұл дегеніміз үкімет толыққанды тарайды, отставкаға кетеді деген сұрақтарға бір нүкте қоятын сияқты. Басым бөлігі бір сол үкіметтік жаңа министрлер кабинетінде 2-3 адам ауысуы мүмкін, бірақ үкімет құрамы толыққанды жаңармайтыны осыдан ақ көрініп тұр. Иә, көптеген тапсырмалар 2021 жылдың осының жылдың аяғына дейін деді, демек 22 жылға дейін енді үкіметте өзгеріс күтудің қажеті жоқ меніңше. Сіз қазіргі Асқар Ұзақбайұлы Мамин басқарып отырған үкімет бүгінгі жолдауда айтылған дүниелерді жүзеге асыра алады дегенге сенбейтін сияқтысыз ғой. Мәселе мынада ғой. Дәл осы үкіметке былтырғы берілген тапсырма, яғни былтыр берілген жолдауды қаншалықты іске асырды деген мәселе. Мысалы, біріншіден ол жаңағы вакцинация мәселесіне қатысты, енді қазір ең өзекті мәселе бұл, әлемдегі жалғыз Қазақстанда емес. Соған қатысты оны тіпті жаңа президент те өзінің жолдауында айтып кетті, антивакцинерлерге қатысты. Иә, соны қаншалықты іске асырып жатыр? Бір ғана дүниеге қатысты мысалы, қаншалықты іске асырып жатыр? Вакцина алған азаматтардың саны 5 миллионнан 6 миллионға жуықтап қалды, бірақ вакцинаға деген көзқарасты
үкімет ол ақпараттандыру саласы болсын, ол жаңағы вакцинаны ынталандыру саласы болсын, жалпы бұл саласы жағынан менің ойымша ол бір 4-5 10 шақты WhatsApp-тағы хабарламалардың өзінен-ақ жеңіп қалды, яғни ақпараттандыру жағынан. Сондықтан дәл осындай үкіметпен қалай алға жылжуға болады? Бұл бір. Екінші жағынан ол дәл осы үкімет отырған кезде біз білеміз мемлекетіміздегі әлеуметтік жағдайдың жаңа бір реформалар нақты деңгейде іске асып жатқан жоқ, өкінішке орай. Жай ғана айтатын болса, құрғақ сөзсіз президент жаңа ғана айтып кеткен өзінің сөзінде ол ауыл шаруашылығына қатысты мәселелер. Өздеріңіз білесіздер, ауыл шаруашылығына былтыр 30 миллиард бөлінген, азық-түліктің бағасын тұрақтандыруға қатысты биыл 50 миллиард теңге бөлінді. Яғни енді жақсы үкімет жұмыс істейтін болса, биыл 50 миллиард емес, керісінше 15 миллиард бөліну керек. Бірақ артып кетті, сондықтан енді осындай нәтиже көрсетіп отырған үкіметтің бұл жолдауды керемет жүзеге асыратынына сенімім аз екенін жасыра алмаймын. Өткен жолдауды қатырып жүзеге асырмаған болса, сіз секілді білімді, сауатты саясаттанушыларға әлі де күмән келтіретін болса, біздің президентіміз неге Мамин үкіметін қалдырды? Мәселе мынада ғой. Қазіргі таңда бізде, өздеріңіз білесіздер, бұл бірінші жылы іске асып отырған дүние емес. Жалпы бізде кадрлардың жетіспеушілігі деп айтпайын, кадрлардың жоғары иерархияға өту мәселесі, жоғары иерархияға жету мәселесі тұрғысында бір қиындықтар бар сияқты. Нақты қандай қиындықтар екенін өз басым білмеймін. Бірақ өздеріңіз білетіндей, бізде өкінішке орай бір жаңағы 12 стол деген сияқты ғой, жаңағы орындықтардан орындықтарға ауысып жүреді кадрлар. Бірақ бүгін білім министрі болған азамат ертең денсаулық министрі болып отыруы мүмкін, немесе басқа салада бір басшы болып отыруы мүмкін. Сондықтан осы мәселесін жаңарту керек сияқты. Бұл тұрғыдан да аздап жұмыстар болып жатыр, оны жоққа шығара алмаймыз. Мысалы, білесіздер, кадрлық резерв деген мәселе бар, иә, жастарды кіргізу. Одан кейін президенттің өзінің ұсынған жаңа 300 кадр мәселесі бар, жаңа конкурс арқылы біраз жастар ұсынып жатыр. Бірақ сол кадрларға ашылатын мүмкіндіктің санын көбейту керек сияқты да. Мысалы, өздеріңіз білесіздер, партияға мысалы квота бөліп тастады, 30% әйелдер болу керек, жастар болу керек. Биылдан бастап олардың құрамына мүмкіндік шектеулі азаматтарды да қосамыз деген жаңа өзі айтып кетті. Дәл осы сияқты үкімет құрамын жаңарту кезінде де бұрынғыда осы үкіметтің құрамында болмаған жаңа бірақ біліктілігін, өзінің жаңа білімділігін көрсеткен азаматтарды әрине ол енді жаңа тәжірибесімен келу керек. Ал тәжірибе деген уақытпен жиналатын дүние, бір 35-40 жастан кейін неге кіргізбеспей деген мәселе бар. Сондықтан осы жағында бір қарастырса деген өз басым ойым сондай. Бірақ нақты сұрақ, неге үкіметті отставкаға жібермеді? Былай ғой, мысалы өз басым былай деп ойлаймын, енді үкіметті отставкаға жіберу үкіметтің осы 2 жылдың ішінде жіберген кемшіліктері үшін кім жауап береді деген мәселе. Егер үкімет осыншалықты кемшілік жіберетін болса, онда ол осы қателіктерінің барлығын түзеп барып жіберу қажет деп өзім ойлаймын. Бірақ енді бұл кризис менеджері ретінде өзінің нақты көрсете алмағандықтан қазіргі таңда маған да бұл сұрақ түсініксіз болып отыр. Не үшін әлі күнге дейін Асқар Маминнің үкіметі отставкаға кеткен жоқ, немесе президент оны әлі неге жіберген жоқ деген мәселе? Сіздің сәуегейлігіңіз керек саясаттанушы ретінде. Мен де ол сұрақты қоямын ғой енді. Неге жібермейді? Сіздің сәуегейлігіңіз керек. Менің ойымша енді бұл мәселе шамамен енді шын мәнінде күткен кезде бүгін мен негізі кетеді деп ойлаған, бірақ бүгін кеткен жоқ. Мүмкін бұл жерде енді жоғары жақтағы бір саяси ойындар болып жатқан шығар, нақты айта алмаймын. Бірақ кетуге тиіс үкімет болатын, және орнына жаңа кадрлар келуге тиіс болатын. Бірақ енді көргеніміз көрініс осындай. Үкіметті жаңағы орындықтар дедіңіз ғой, соларды қазіргі министрлер, үкімет мүшелерін алмастыра алатын кадр бар ма біздің мемлекетте? Мысалы, білікті мамандар жетерлік негізі. Шын мәнінде білікті мамандар жетерлік. Көбінесе мынандай сөз бар ғой, сарбаздар ұрыс даласында жаңағы барлық жұмысты жасайды, бірақ жаңағы медальді генералдар алады деген сияқты. Марапатты генералдар алады деген сияқты. Сондықтан саясаттың саласында да, сахнасында да жүрген талай саңлақ жетерлік, оны жоққа шығаруға болмайды. Жан тәнімен жұмыс істеп жүрген, болашақты бітіріп келген, министрліктердің әрбір кабинетінде қағаз кеміріп отырған, күні-түні жұмыс істейтін азаматтар бар. Сондықтан оларға жол ашу үшін жаңағы айтып өткендей бір кадрлық резервтен іріктелген азаматтарды осы жаққа кіргізу керек, осы жаққа көрсету керек. Жақсы, қараңыз. Президент айтты, мемлекеттің қаржысын, жаңағы алыс шығысын, кірісін есептейтін арнайы бағдарлама жасаңдар деді үкіметке. Бір.
мемлекеттік компанияларды, яғни квази мемлекеттік кәсіпорындар ғой, енді үкіметтен ақша алады. Олар жаңағы қалай айтса, қарызға кіреді, бәрін өбітік қылады, бірақ басшылар жауап бермейді деп бір айтты. Инфляцияны үкімет реттей алмайды деді. Баға бойынша азық-түлік бағасын мысалы реттейтін кім екенін нақтылай алмады, үкімет осыны бір айдың ішінде нақтыласын, кімдердің жауап беретін деді. Жаңағы сенімнен бөлек бүгін үкіметке үлкен атака да жасалған сияқты, қалай ойлайсыз? Иә, үкіметке деген негізгі ең соңғы атаканың бірін айтайын, ол үкіметке деген атаканың өзін президенттің жолдауды аяқталған кезде көрдіңіздер, кімде кім президенттің бағытына күмән келтіретін болса, немесе осы жерде құр аттестация дейді ғой, жаңағы отырып, жалпы отырып айлық алуды ғана көздейтін болса, өзінің мүддесін ғана алдыға жылжытуды көздейтін болса, елдің емес, онда ол азаматтардың өз еркімен кетіп қалғанына дұрыс деген сынды сөзін нақтайды, оны барлығымыз естідік. Бұл мен өз басым бұны нағыз үкіметке, нақты үкіметке айтылған сөз деп қабылдадым, басқа ешкімге емес. Енді әрине ол парламентке айтылмаған, өйткені парламент биыл ғана жаңа сайланды. Сондықтан бұл үкіметке айтылған дүние. Үкіметке нақты шабуылдар да жасалды, сындар да айтылды. Ол инфляцияға қатысты, ол денсаулық саласына қатысты, ол жаңа бағаны тұрақтандыру немесе ауыл шаруашылығына қатысты нақты кемшіліктер айтылды. Кемшіліктер дегеніміз ол сын. Яғни үкіметтің әрбір үкімет мүшесіне айтылған бағдарламаларды іске асыруға қатысты айтылған сындар болып табылады. Бүгін жаңа президенттің аяқтаған сөзін бәрі айтып жатыр ғой, енді өте қатқыл естілді. Бірақ осындай енді істей алмасаң кет, не қылып жүрсіңдер сендер деген сөзді де елбасының аузынан да еститін едік, білесіз. Осы екі адамның ескертпесінің арасында айырмашылық бар ма, екеуінде де болмаса бірдей сигнал ма? Бұрынғы ескерту мен бүгінгі ескертудің арасы қандай? Мен енді бұрынғы ескертуді білесіздер, елбасы айтылған кезде де жаңағы бірнеше ескертулер жасап барып қана, бір ескертумен емес, бір ескертумен шектелмей, бірнеше ескертулерден кейін барып, министрлерді немесе жаңа жауапты азаматтарды алып тастау немесе орнын ауыстыру мәселелері қарастырылатын. Бұл жолғы ескертуде дәл сол сияқты, яғни осы қателіктер қайталанса да келесі жылы үкіметті жаңартып тастайды дегенге сенім аздау. Себебі білесіздер, жай ғана сойға қатысты. Сойға мен қателеспесем, былтыр 2020 жылғы жаңа үкіметтің кеңейтілген отырысында шілде айында қойдым, қателеспесем, үлкен сын айтылды. Вакцинацияға қатысты жаңағы ақпанда айтылды. Одан кейін жаңағы халықты вакцинациялауды ақпараттандыру қатысты тағы бір сын айтылды. Яғни бірнеше сын алған сой әлі үкіметтің құрамында отыр. Сондықтан осындай кезге алып қараған кезде сындар ол дәпқа жұмыстан алып тастайым дегеніне қарағанда бір жұмысты жүйелі түрде жұмыс істеуге шақыратын немесе қамшылайтын бір жаңағы құрал ретінде көрінеді өзіме. Бірақ оның енді қаншалықты эффективті екендігін барлығымыз көріп отырмыз. Жақсы. Президенттің сөзіне күмән келтірсеңдер, жұмыстан өз еріктеріңе кетсеңдер болады дегенді үкіметке айтылды дедіңіз. Президент бекер айтпайтын шығар енді. Демек, үкіметтің құрамында бүгінге дейін Қасым Жомарт Тоқаевтың абыройына күмән келтіретін мүшелер болып тұр ма? Абыройына күмән келтіретін мүшелер деп айта алмаймын. Президент пәрменіне. Жаңа берілген тапсырмаларға қатысты, олар нақты жүзеге асыруға қатысты жүйелі жұмыс істей алмайтын азаматтар бар. Жақсы. Енді мына нәрсе, президент айтты ғой, жергілікті әкімдердің жұмысын бағалау үшін біз әлеуметтік сауалнама жасауымыз да керек шығар, өйткені жергілікті әкімдер өздері шешім қабылдамай орталыққа жалтақтап отырады деді. Бірақ бұны толықтай жергілікті әкімдер ғана кінәлі деп айтуға болмайды. Бұл біздегі бүгінге дейінгі система солай жұмыс істеп келді ғой, біз бұйрық береміз, сендер орындайсыңдар деп. Бұны бір сәтте өзгерту мүмкін бе? Бір жолдаумен өзгерту мүмкін емес. Бұл енді ұзақ жылдар бойы 30 жылдық иерархияның негізінде қабылданған дүние. Бас жақтан бастап ең соңғы жаңағы ауылдық әкімдікке дейін жоғарыдан бұйрық түскенше, жоғарыдан құжаттық негізде қағаз түскенше өзіндік шешім қабылдай алмайды. Яғни самоуправление ғой, енді былайша айтқанда өзін өзі басқару құқығы берілмеген. Енді ақырындап осы өзін өзі басқару құқығын беру үшін ол төмен жақтан бастап келе жатқанын барлығымыз көріп отырмыз, байқап отырмыз. Ол мысалы ауыл әкімдерін сайлауға қатысты бұл бір. Енді осы ауыл әкімдерін сайлаудан кейін бүгінде айтылған дүние ол аудан әкімдерін сайлауға қатысты 2024 жылдан бастап, яғни бұл екінші деңгей. Осылай сатылап өту мәселесі қойылған. Бұл енді барлық
жаңа демократиялық қоғамда іске асатын дүние ғой. Бірақ енді қазақстандық қоғамда бұл модель қаншалықты іске асады деген мәселе бар. Сондықтан бұны бір қатар бірден іске асыру мүмкін деп ойламаймын. Енді сауалнама мәселесіне келейік жаңағы. Неге президент жаңа сауалнама жасау керек деген мәселені алдыға қойып отыр? Ол сауалнама тәуелсіз болу керек және ол сауалнамада азаматтар өздерінің жаңа жергілікті әкімдіктің жұмыс істеуіне қатысты ой-пікірін білдіруге қатысты айтуға тиіс дейді шындықты. Демек, бұл тұрғыдан екі ұдай мәселе бар сияқты. Біріншіден, ол азаматтардың жаңа жергілікті әкімдіктің жұмысына қатысты есеп онсыз да келіп тұрады. Есеп келеді. Яғни, есеп келіп тұрса, екінші жағдайы ол азаматтар жаңа әкімдіктің жұмысын азаматтар бақылауға қатысты сауалнама ешкім керек. Демек, жергілікті жаңа билік беретін есептен бөлек азаматтардың пікірі маңызды деген сөз, яғни билік беретін есептен бөлек президент халықтың ойында білгісі келеді. Бұл жерде жергілікті әкімдіктерге немесе облыстарға жаңа бір қандай да бір ақорда тарапынан бір сенімсіздіктер бар сияқты да беретін ақпараттары қатысты. Сондықтан бұл механизмді негіз жалпы дұрыс деп ойлаймын. Жақсы. 24-ші жылы аудан әкімдерін сайлау өтеді дедік. Жаңа демократиялық модель дейміз ғой мұның бәрін. Иә. Сұрай кетейінші, Қазақстанда демократия бар ма? Қазақстанда мен демократия бар деп айта алмаймын. Енді өз көзқарасым, субъективті пікір. Мүмкін біреу бар дейтін шығар, біреу тоталитаризм дейтін шығар, бірақ менің ойымша бұл авторитаризмнен демократияға қадам басуға жаңағы қадам басуға талпынып жатқан қоғам бар деп ойлаймын. Жақсы. Яғни авторитаризм мен демократияның ортасындағы. Жақсы, тағы бір өте көңілге жаққан нәрсе бұл мынау банктерге миллиардтаған теңгелерді енді бермейміз деді. Құтқарып қалу үшін деді. Енді банктердің кімдік екенін жақсы білесіз. Олигархтар, аты белгілі, бұған дейін билікте болған адамдар. Бұл сигналды олар түсінді. Мұның арты неге әкелуі мүмкін? Жалпы енді банктерге білесіздер, бізде екінші деңгейлі. Банктерге белгілі ғой енді. Иә, екінші деңгейдегі банктерге жаңағы Қазақстан осы уақытқа дейін қателеспесем бір 10-15 миллиард доллар беріп тастады. Жалпы енді бұл өте жоғары көп деңгейдегі қаржы. 2008 жылғы біз дағдарыс кезінде екінші деңгейлік банктерге өте көп қаржы беріп құтқарып қалдық. Бұл жаңа 2014 жылдан бастап осы уақытқа дейін де жаңа банктерге қаржы беріп келдік. Бірақ осы жолы президенттің жолдауында нақты айтылды, жоқ, енді қаржы жоқ, енді берілмейді. Бұл негізі дұрыс дүние. Неге? Себебі біз білеміз, ол банк ол мемлекетке қол жаюшы емес, ол жалпы нарықтың заңдылығына сәйкес жұмыс істеуге тиіс институт болып табылады. Жалпы қабілетті банктер, олар өздерінің жаңа нарыққа байланысты бейімделе біледі, дағдарысқа байланысты өздерінің стратегиясын құрады, сол бойынша дамып кетеді. Ал қабілетті емес, енді мемлекетке қолын үнемі жайып отыратын Қазақстандағы сияқты екінші деңгейлі банктер Европада болатын болса, баяғыда өліп қалатын еді. Не олар банкрот болады, не ірі қабілетті банктердің құрамына кіріп жұтылып кететін еді. Президент жалпы осы модельді ұсынып отыр. Менің ойымша, бұл модель жүзеге асуы тиіс. Егер бұл модель жүзеге асатын болса, онда ұлттық қордағы және басқа жердегі қаржының үнемделуіне біз сеп болатын едік. Бірақ банктерді білесіздер, енді өздеріңіз айтып отырғандай, кейбір банктер ықпалды азаматтардың қолдарында, аты елге белгілі. Сондықтан олар бұл шешімге қаншалықты жаңағы көне деген мәселе. Яғни мені бұл жерде бұл тұрғыдан лоббистік тұрғыдан мүмкін өздерінің банктерін бір басқа да бір құрамына қызметтерді қосу арқылы мемлекеттен бір жеңілдіктер, қандай да бір қаржыларды алу көздерін іздейтін болар. Жақсы. Ендігі маңызды мәселе. Оңтүстіктен солтүстікке көшуге қатысты айтты. Президент жер беру керек, олардың бизнеспен айналысуына да мүмкіндік беру керек деді. Бұған дейін де бірнеше мәрте айтылған еді. Бүгін енді президент оған жасалатын мүмкіндіктердің көбею керегін айтты ғой. Бұл Ресеймен арадағы пайда болған салқындықты компенсациялау үшін айтылған сөз бе, жоқ па? Біз шекараны шегендеуіміз керек па, жоқ па? Адамдар міндетті түрде шегендеуіміз керек. Бұл біріншіден тек қана Ресейдің соңғы екі жылдағы жаңа Путиннің сөзінен бастап Никонов, Жириновский, Федоровтардың сөздерінен бөлек, жалпы бұл бізге экономикалық тұрғыдан да өте қажет дүние. Неге? Біріншіден, өздеріңіз білесіздер, солтүстіктің халқы жаңағы көбінесе славян ұлттары өздерінің тарихи отандарына кетіп жатыр. Олардың енді өз отандарына кетуі, ол демократиялық құқықтары ешкім ешкімге мына заманда кетпей көшпе деп айта алмайды. Егер көшуді қаласа, әрине оған ешқандай тыйым қысым жоқ. Жылына кемі 25-30 мыңға жуық азамат солтүстік Қазақстаннан кетіп жатыр. Олардың орнын
барып басып жатқан қазақтардың саны 1000-1500, көп болса 5000 азамат. Бұл өте аз. Яғни бұл дегеніміз солтүстік Қазақстандағы біраз кәсіпорын тоқтап қалуына, ауыл шаруашылығының жаңағы тұралап қалуына әкеліп соқтырады. Сондықтан біріншіден бұл экономикалық мәселе тұрғысынан да алып қарауы, бұл бір екіншіден әрине ол жаңа қауіпсіздік мәселесі, өзіңіз айтқандай адамдармен шегендеп солтүстік Қазақстанның жаңа адами тығыздығын арттыру және қазақландыру мәселестері бар. Өкінішке орай сепаратизм мәселесі де мысалы айтылып жүр кейінгі уақыттарда, оның да алдын алуға тиіс деген сияқты. Екінші мәселе бұл саяси қауіпсіздік мәселесі жаңағы, екінші, біріншісі экономика, және үшіншісі ол жаңағы ауыл шаруашылығын дамытуға қатысты. Қазақстан ол екі түрлі дүниемен айналысатын мемлекет, яғни экономикада біріншісі ол шикізат, бізде 80%-ға жуық экономикамызға беретін, екіншісі ол ауыл шаруашылығы, онда астық өнімдері, мал шаруашылығы. Сондықтан солтүстік Қазақстанда ол ауыл шаруашылығы мәселесін жандандыруға болады. Бұл жалпы осы үш мәселені айтуға болады. Енді бұның тағы бір тиімді тұсын айта кетейін. Бұл оңтүстік немесе басқа да жаңа халық қызыл тұратын аймақтарда конфликтілердің алдын алу деп айтсақ та болады. Ол қандай конфликт? Білесіздер, оңтүстік Қазақстанда мысалы халық көп тұрады. Кейбір аудандарда тіпті солтүстік Қазақстан облысынан көп халық тұрады. 300 000-400 000 халық деген сияқты. Ал ол жерде жаңағы егістікке, мал шаруашылығына жер жетпейді. Сондықтан тіршілікте азаматтардың арасында бір конфликтілер болып тұрады бытовой деңгейде. Оның да алдын алу үшін осы солтүстікке жаңа өзіміздің қазағымызды көшірсек, ол да тиімді болып табылады. Жалпы енді әлемде тоғызыншы орын алатын Қазақстан үшін қазақ қай жерге көшіп барамын десе де өзінің территориясы болғандықтан құқылы деп ойлаймын. Әсіресе солтүстікті игеру бізге экономикалық тұрғыдан, саяси тұрғыдан тиімді болатын еді. Жақсы. Үңгірлік ұлтшылдық дегенге қалай қарайсыз? Үңгірлік ұлтшылдық дегенге жалпы мен ұлтшылдықты қолдаймын. Үңгірлік ұлтшылдық дегенді мойындамаймын. Ұлтшылдық ол ешқашан үңгірлік немесе жаңағы тас дәуірлік қолалық деңгейде болмайды. Кез келген азамат өзінің ұлтын, жерін сүйетін азамат өзін ұлтшыл деп санайды деп ойлаймын. Ұлтшылдық дегенді біз өкінішке орай Ресейдің немесе кеңестік үкіметтің бізге жасап берген көзқарасымен қарамауға тиіспіз. Яғни ол жаңағы басқа ұлттарға деген жек көрушілік немесе оның тілін, дінін, мәдениетін кемсіту емес. Ұлтшылдық ол менің көзқарасымда кезіндегі алашорда азаматтарын ұстанған көзқарасымен ұқсас болып келеді. Яғни ол өзінің ұлтын шексіз сүю, өзінің тілін шексіз сүю, өзінің отанын шексіз сүю. Жақсы. Енді қазір президенттің жолдауының негізінде айтып жатырмыз бұның бәрін, енді тағы қазір нақты сұрағын қоямын. Сіздің сөзіңізге сүйенсем, Ресей мен Қазақстан шулатқан Қуат Ахметов деген жігіттік ұлтшылдыққа жатпай ма? Қуат Ахметовтің позициясы, мен жалпы оның позициясын жоққа шығармаймын және оны дұрыс деп санаймын. Қандай деңгейде дұрыс деп санаймын? Яғни ол азамат, өздеріңіз көріп отырсыздар, ешкімді ұрып соққан жоқ. Ешкімнің жаңағы намысына тиетін сөз айтқан жоқ. Демократиялық негізде ол барып өзінің позициясын білдірді. Яғни кез келген азамат өзі тұратын отанында, өзі тұратын мемлекетте, сол мемлекеттің мемлекеттік тілінде қызмет алуына құқылы. Ол сол құқықты, бар жоғы сол заңда жазылған құқықты талап етті. Сондықтан Қуат Ахметовті мен ешқандай жаңа кейбіреге сөгіп жатыр, кейбіреулер жаңа жамандап жатыр, бірақ мен ол көзқарастарды қолдамаймын, ол өзінің құқығын талап етті. Жақсы, бірақ уағында Қырымдалар кезде Украинада да осындай көзқараста көбейгенін білесіз ғой. Ол Қырымдалатын кезде білесіздер, енді ол Қырым мүлде басқа деңгейдегі мәселе. Бұл жерде егер де бір мемлекет екінші бір мемлекетке агрессиялық әрекет көрсетуді қалайтын болса, онда немесе басып кіруді, жерін тартып алуды, тағысындағыларды қалайтын болса, онда болмашы жерден себеп таба салады. Мәселе тіл мәселесі де болуы мүмкін, тағы да басқа мәселе болуы мүмкін. Былтырғыдай мысалы ешқандай жаңағы әрекетсіз ақ өздері отырып Кремльдегі азаматтардың, жаңа біз білеміз, бірден солтүстік Қазақстанның жеріне қатысты мәлімдемелер жасаған. Ал ол кезде Қазақстан тарапынан ешқандай месседж айтылмаған еді, соған қарамастан сондай бір мәлімдемелер болды. Сондықтан бұл жерде енді осындай мәселе болып тұр. Жақсы. Қуат Ахметовті Ресей 50 жылға кіргізбей тастады. Біз Қазақстанның тұтастығына, шекарасына, тіліне, мәдениетіне қатысты аузына келген құсай беретін Ресей саясаткерлерінен ештеңе істей алмаймыз. Демек, Қазақстанның жоғарғы саяси эшелондағы адамдар қорқақ па?
Біріншіден Қазақстан шындығын мойындау керек, Ресейден әлсіз. Ресейден әлсіз. Оны жоққа шығармаймыз. Қару жарақ тұсынан да, саяси басымдық тұсынан да, экономика тұсынан да, демография тұсынан да, яғни халықтың санына шаққан кезде де Ресейден қуатымыз әлсіз екені ол жаңағы белгілі дүние. Бірақ енді біріншіден жаңа Жириновскийді, Федоровты, тағасын тағыларды демонстратты түрде Қуат Ахметовке жасаған сияқты, Ресей тарапынан Қуат Ахметовке жасалған сияқты тиімдарды салуға болатын еді әрине. Бірақ ол тиімдарды салғаннан кейін Кремльдің келесі әрекеті қандай болады деген мәселені ойланған сияқты Ақорда. Яғни Ақордада бұл жерде қорқақтығына қарағанда бір сақтығы немесе келесі қадамды жасап, біздің қадамнан кейін Ресейдің келесі қадамы қандай болмақ деген мәселені ойлап барып, жаңағы бір мәселені жылы жауап қоюға тырысқан сияқты. Бірақ сол арқылы өз азаматтарының ашу-ызасын тудыратын білмеді ме Ақорда? Білді, міндетті түрде білді, бірақ Ресейдің ашу-ызасына қарағанда өз азаматтарының ашу-ызасына, жаңағы Ресей билігінің ашу-ызасына қарағанда өз азаматтарының ашу-ызасына, әлеуметтік желідегі ашу-ызасына төтеп беру оңайырақ деп шешсе керек. Бұл сатқындық па? Менің ойымша енді біз көп айтатын дүние ғой, мысалы, сатқындыққа қарағанда саяси сақтық деп ойлаймын. Сол Қуат Ахметовтің жаңағы жазбаларынан кейін Ресейдің орталық телеарналарында шулап шыға келді ғой енді бір күнде. Иә. Олардай шулады. Сол кезде артынша Дәурен Әскербекұлы Абаевтың жаңа сөзі шықты, үңгірлі ұлтшылдық дегенге қатысты. Бұл Ақорда тарапынан Дәурен Абаевтың келісілген түрде идеологиялық тұрғыда құрбандыққа шалынуы ма? Мен ойымша бұндай мәлімдемелер жеке инициативті тұрғыдан ешқашан қабылданбайды. Бұл жаңағы барлық келісілетін дүние ғой. Бұл енді Ақорда деген үлкен мемлекеттік жаңағы білесіздер, өздеріңіз оның маңызын, қаншалықты деңгейдегі оның нақтылығын, сондықтан оның барлығы келісілген дүние. Және идеология мәселесіне жауап беруге тиіс болғандықтан сол Дәурен Абаев сол тұрғыдан жауап берді. Егер Дәурен Абаевтың орнында басқа азамат болатын болса, ол да дәл солай айтатын еді. Өйткені айт дегенді айтып отыр деп ойлаймын. Жеке инициативасы емес. Жаңа президент айтты, біздегі ұлтаралық, конфессияаралық тұтастық, сыйластық, достық бұл біздің үлкен жетістігіміздің бірі деді. 30 жыл болды осыны айтып келе жатқанымызға. Сіз шынымен бұны үлкен жетістікке балайсыз ба? Ұлтаралық қарым-қатынасты ма? Достығымызды, иә. Біріншіден енді әрине әлемде екі түрлі конфликт ешқашан шешілмейді. Ол білесіздер, біріншісі діни конфликт, екіншісі этникалық конфликт. Олардың жаңағы қақтығысы, егер ондай қақтығыс ошақ пайда болатын болса, ол ұзақ жылға кетеді. Жүздеген жыл, мыңдаған жыл, тіпті енді білмеймін, енді қазір 500 жылға жуық соғысып жатқан ұлттар бар, бір-бірін жаңағы жерден алып жерге салып деген сияқты. Сондықтан енді әрине этносаралық қақтығыстардың болғанын қаламаймын. Бірақ енді Қазақстандағы татулықты ол этносаралық қақтығыстардың бір үлкен жетістігін, қақтығыстар болмағанды бір жетістік ретінде қарастырғанға қарағанда, осы Қазақстан халқының экономикалық деңгейдегі әлеуметтік жағдай жақсы болатын болса, мен соны жетістікке бағалайтын едім. Ал этносаралық қақтығыстардың болмауын ол мемлекеттік саясаттың жалпы бір тиімді жұмыс істеуін тиімді көрсеткіш деп айтуға болатын шығар. Жақсы, енді жаңағы ұлттаралық, ұлттық нәрсе бекерге айтқан жоқпыз. Президент айтты ғой, тілге қатысты бәрі күтіп отырады. Былай сарындайды, енді қазақ тілін үйрену керек деді. Қазақ тілін үйрену маңызды деді. Баяғыда да айтып еді, қазақ тілін білмейтін мемлекет қызметкерлері архаизм айналуы тиіс деді. Қазақ тілі шектеліп жатыр дегенге қосылуға болмайды деді. Бірақ та орыс тілін пайдалануды шектеуге болмайды деді. Бірақ бұл сөзді орысша айтты. Көпшілік басқа нәрсе күтіп едік деп жатыр. Сіз не дейсіз? Қараңыз, тілге қатысты келген кезде президент нақты тапсырмалар емес, ұсыныстар айтады, ойын айтады да. Енді қазақ тілін шектеуге болмайды, немесе қазақ тілін үйренуге тиіспіз дегенде Нартай Аралбайұлы да айтады, оны Асхат Қасенғали да айтады. Дұрыс па? Президент айта алады ондай дүниені. Бірақ президенттің сіз бен бізден артықшылығы, ол пәрмен бере алады, бұйрық бере алады, нақты бір бағдарламаларға ұсыныс жасай алады да. Сондықтан енді айтылған сөз нақты іске асу үшін, ол сөз күйінде қалмау үшін, ол белгілі бір бағдарламамен бекітілуі тиіс. Сондықтан бұл сөзді
ол көбінесе қазақ тіліне қатысты сөз қазақ тілінде айтылған, ол қазақ аудиториясына бағытталған, ол орыс тілінде айтылған, ол орыс аудиториясына бағытталған, орыс тілді аудиторияға. Яғни былайша айтқанда, өгізді де сындырмау, арбанда сындырмау, өгізді де өлтірмейтін бір сондай амалмен айтқан сияқты да. Бірақ бұл жерде менің көңілімнен шықпағаны, ол қазақ тіліне қатысты белгілі бір бағдарлама немесе ұсыныстың айтылмауы. Тек қана үйренуге тиіспіз деген мәселе, бірақ президенттің үйренуге тиіспіз деген сөзінен кейін ертең барып қазақ тілі әдебиетін кітапханалардан іздеп жүретін адамның саны артады деп ойламаймын. Сондықтан бір балық бағдарламалар керек. Бағдарламалар керек, ұсыныстар керек нақты. Жақсы, оны кім жүзеге асыру керек? Оны президент пәрмен береді, үкіметтің деңгейінде білім жаңа бағдарламалар деген сол кез келген үйретуге қатысты дүниелер, лингвистикаға қатысты дүниелердің барлығы ол білім және ғылым министрлігінің деңгейінде жүзеге асатын дүние ғой. Сондықтан бір белгілер мүмкін жаңағы онлайн деңгейде тіл үйрететін бір приложениелер керек шығар. Енді бұл жаңағы классқа адамдарды топырлап жинап әкеліп жаңағы курс үйретеміз деген мәселе ол өткен дүние. Сондықтан онлайн деңгейде дүниелерді бір арттыру керек деп ойлаймын тілге қатысты. Мүмкін стимул беруге қатысты, мысалы өздеріңіз білесіздер. Мүмкін бұл енді пафостық деңгейде естілуі мүмкін, бірақ жаңағы қазақ тілін білетін азаматтар жаңағы 13-ші жалақы деген бар ғой, білесіздер, 31-ші желді 7-90-да алатын кездегі. Мүмкін қазақ тілін білетін азаматтарға сәл үстемені көбірек қосатын болса, мен ойымша ол кез келген азамат ондай стимул жаңа ақша болмаса, оны түсіну керек, 21-ші ғасырда ақша болмаса меркантильдік қоғамда бір алға жылжу қиын. Сондықтан премия мәселесі мүмкін 31-ші жаңағы неге қатысты 90 кезінде. Немесе жаңағы қызметке қабылдау кезінде білесіздер, ағылшын тілін білмесең, яғни ағылшын тілінде IELTS бар, иә, білесіздер. Осы IELTS-қа ұқсас бір тесттерді енгізу керек шығар мемлекеттік қызметке қабылдаған кезде. Бұл да мемлекеттік қызметке барғысы келген азаматтар тілді 100% меңгеріп шықпасаң, онда қиын болады деген мәселе де. Және тағы бір бұл жерде ұсыныс, ол білесіздер, Ресейде бар бағдарламаны біздікі көбінесе Ресейден көшіретін еді бұрында, бірақ соңғы кездері осындай бір тиімді бағдарламаларды алмайды. Ол қандай бағдарламалар? Мысалы, Ресейдің мынандай бағдарламалары бар. Ресейге кіретін кез келген азамат екі түрлі тест тапсырады. Ол қандай? Біріншісі Ресей тарихына қатысты, екіншісі орыс тіліне қатысты. Мүмкін осындай бағдарламаларды енгізу керек шығар. Мұндай тиімді бағдарламаларды біздің үкімет өкінішке орай көрмей қалады. Мысалы, Ресейдің ана капиталы бағдарламасын көрмей қалған сияқты. Сондықтан осындай бір ұсыныстар, нақты қадамдар керек, нақты шарттар керек. Неге айтылмады? Уақытымен айтылатын шығар деген үміт қой енді. Менің ойымша бұндай бағдарламаны жүзеге асыру үшін де экономикаға қаражат керек, капитал керек. Жоғары деңгейде. Қазір менің ойымша Қазақстанның капиталы артып жатқан жоқ, керісінше бір азайып жатыр, кеміп жатыр. Оны жаңағы жолдауда да байқадық. Ұлттық қорға қол салмаңдар, қол салғанда мол салмаңдар деді ол президент. Сондықтан ұлттық қордан қаржыны алып жатыр дегеніміз ол қиын қыстау заманға жиналған қор еді, ол ұлттық қор деген. Сондықтан ұлттық қордан көп қаржы алып жатыр дегеніміз біздің экономикалық деңгейде, бюджеттік деңгейімізде қаржымыздың сарқылып бара жатқанының бір дәлелі. Жақсы. 2019 жылы Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың алғашқы жолдауы болды, білесіз. Yeah. 20-да болды, 21 үшінші жолдауы, жарайды. 19 мен 21-дің арасындағы Қасым Жомарт Тоқаевтан өзгеріс байқадыңыз ба жолдау барысында? 2019 жалпы жолдаудың жолданған уақытына да қарау керек. 2019 жылы білесіз, әлемдік жаңа саясат мүлде басқа еді. Сондықтан 2019 жылғы жолдаулар көбінесе ол жаңағы амбициясы көбірек жолдаулар болды. Ал 2020-2021 жылғы екі жылда ол пандемия кезеңде жүзеге асқандықтан бұл жерде көбінесе халықтың әл-ауқатын жақсартуға қатысты дүниелер болып жатты. Сондықтан бұл жерде президенттің мен байқағанымдай президент ол жаңағы екі дүниесін байқауға болады. Екі өзімнің жаңа деңгейімде ол біріншісі президент тез бейімделгіш. Яғни геосаяси ішкі сыртқы қауіптерді ескере білет, бұл бірінші жолдауларға қатысты. Екіншісі президент мемлекеттің мүмкіндігіне қатысты жаңағы жолдаулар жасайды деп өзім пайымдаймын. Ол қандай мүмкіндік? Жаңағы ұзақ деңгейлі стратегияларға жоламауға тырысады екен. Сіздер білесіздер, ұзақ деңгейлі стратегиялар бізде бұрында өте көп айтылды, 2030 жыл, 2050 жыл деген сияқты. Әрине ол да қажет, бірақ ол стратегияларды жүзеге асыруға мемлекеттің мүмкіндігі жете ма деген мәселе.
мысалы 2 жылдан, 3 жылдан, 4 жылдан кейін не болатынын болжай алмайтын мемлекет қалайша 30 жылдық алдыға жоспар қоя алады деген мәселе ғой. Сондықтан мемлекеттің 1 жыл сайын қойылған стратегияларын жаңағы дұрыс деп санаймын. Президенттің 3 жыл жолдауда өздеріңіз білесіздер, жоғары деңгейдегі, ұзақ деңгейлі стратегиялар айтылмады. Менің өмше президент ондай стратегияны алдыңғы жолдауларында да айтудың қажеті жоқ. Ол бұған дейін қойылған стратегия, мысалы, елбасы қойып кеткен стратегиялар бар ғой, 2030-2050 деген сияқты. Солар нақты іске асыруға қатысты, жаңа жыл сайынғы стратегиялық әрбір шақты жаңа қойып отырса болды деп ойлаймын да. Сондықтан жалпы осы екі ерекшелігін айтса болады. Жақсы. Елбасы деп қалдыңыз ғой, айтпақшы, жаңа жолдау басталған кезде ең бірінші президентіміз амандасты, сосын жаңағы елбасының ерекше мемлекет дамуындағы ықпалын айта кетті ғой бір ауыз сөзбен. Бұл не сіз үшін? Білесіздер, енді бұған дейін жалпы Қасым Жомарт Тоқаевтың президент болып сайлануында ол елбасының рөлі зор ғой, енді ешкім жоққа да шығармайды. Жалпы 2016 жылдан бастап елбасының өзінің сөзі бар. Назарбаевтың жаңағы 2016 жылы Тоқаевқа жаңа президент болуға дайындалуға қатысты ақыл кеңесін де бердім деген сияқты. Сондықтан енді менің ойымша елбасының көзі аман есен тұрған кезде дәл осындай сөздер айтыла береді. Преемственность власти деп те айтсақ болады. Яғни бұрынғы жасаған поколениенің жаңағы елбасының жасаған іс-әрекеттеріне қатысты өзінің бір абыройын, құрметін көрсету президент тарапынан әрбір жолдауда біз байқап отырмыз, иә, және артынша өзінің стратегиясын жаңағы жүзеге асыру. Менің ойымша бұл бұрынғы президенттің жасалған бағдарламаларын жоққа шығармаймыз, және өзіміздің бағдарламаларды да іске асырып, бірге іске асыратын боламыз деген сынды месседж деп ойлаймын. Жақсы, енді мына нәрсені айта кетейік, жаңағы жолдаудың алдында ғана болды ғой, үкімет мүшелерінің ауысуына қатысты. Ермекбаев кетті ғой орнынан енді. Иә. Қорғаныс министрі кетті орнына, жаңа министр келді, бұрынғы орынбасары. Бірақ ең қызығы сол орынбасары анау Арыстағы жарылыс болған кезде Ермекбаев екеуі бірге сөгіс салған еді өзі. Иә. Екінші жарған адам қалды, кетті, бірақ екінші жарылысқа айыптылардың бірі болған адам министр болып тағайындалды. Бұл не? Біріншіден ол сөгіс алғанын білесіздер, Арыстағы жарылыс кезіндегі сөгіс алуына қатысты. Мен ойымша ол жерде енді тұтас эшелон жаңағы министрліктегі сол министрдің жаңағы орынбасары тағысын тағылар барлығына тиісті сөгіс жариялану керек деп ойлаймын. 2019 жылғы оқиғаға қатысты айтып отырмын. Енді ол министр кетті, орнына жаңа кадр келді. Бұл жаңа кадрдың қаншалықты жұмыс істейтінін мен шынын айтқан кезде, енді өтірік айтудың қажеті жоқ, қаншалықты бұған дейін қаншалықты жұмыс істегенде нақты білмейді екенмін. Енді ақырында бағамдап, енді бір жылдан кейін оның жұмысына байланысты баға беруге болатын шығар. Бір ғана айтатын факт, бұл азамат басқа структурада жұмыс істемеген, тек қана әскери салада жұмыс істеген. Яғни көзін ашып тырнап, жаңа жоғарғы өмірде көзін тырнап ашқаннан бастап әскери салада келе жатқан азамат екен. Сондықтан президент мүмкін нақты жаңағы узкопрофильный дейді ғой, нақты бір салада жұмыс істеген, әскери салада жұмыс істеген азаматты қойғаны да дұрыс шығар. Енді дұрыс бұрыстығын айту ол бір жылдық уақыттың ішінде шешілетін дүние. Күтейік. Қарапайым халықтың талабы Ермекбаевты дереу қамау керек еді. Қалай ойлайсыз? Қараңыз, отставкамен құтылу менің ойымша дұрыс емес. Неге? Себебі бұл жаңағы Ермекбаевтың тұсындағы бірінші емес екінші жарылыс. Және екі жарылыс кезінде де адам шығыны бар. Біріншісінде 4 адам қаза болды, екіншісінде 15 адам қаза болды, оның ішінде жарақаттанған 90-нан астам, олардың ішінде қаншасы мүгедек болып қалады, қаншасы жаңағы дене жарақатын алады, психологиялық жарақат алады, оның барлығы енді уақыт көрсете жатыр, бірақ оңай емес, денсаулықтарына зиян келді. Сондықтан қателік жасап кешіріңіз, халықтан кешірім сұрап, туған туысынан кешірім сұрап, президенттен кешірім сұрап, мені отставкаға жіберіңіз деп бір жапырақ қағаз жазып беріп кету, бұл жауапкершіліктен қашу деп ойлаймын. Және бұл өркениетті мемлекеттерде тергеу тексеру ол ең жоғары деңгейден басталады, және ол үшін тиісті жазасын алады заңнамаға сәйкес. Сондықтан мен де дәл егер Қазақстан өзінің конституциясында жазылған құқықтық мемлекет деген пунктіге сай екенін көрсеткісі келсе, онда заң аясында кінәлілер жазалануға тиіс. Оның ішінде егер министрдің кінәсі дәлелденсе, министр де, бұрынғы министр де жазалануы қажет. Жақсы, енді мына сұрақ түйін болсын.
Бүгін жолдауды тыңдадыңыз, үкімет кеткен жоқ, президент тапсырма берді, нақты тапсырмаларды тыңдадыңыз. Енді қалада жүрген, элитный өмір сүріп жүрген, бәкеңмен қарапайым ауылда мал бағып жүрген сәкеңнің өмірі осыдан кейін өзгереді дегенге сенесіз бе? Мәселе, мен ойлаймын, бір жолдаудан ешқашан екеуінің өмірі өзгермейді. Біз билікке сенейік пе өзі? Билікке сену үшін билік жаңа текущий кадр деді, кадрдың мәселесін шешу керек. Билікке сену үшін. Сондықтан егер де жалпы халық әркім өзі біледі, біреу билікке сенеді, біреу билікке сенбейді, ол жаңа өзінің өмір сүру деңгейіне байланысты. Бірақ билікке сенім капиталы азайып барасқан жоққа шығаруға болмайды. Ол билікке сенім капиталы азая береді, егер де ол жолдаудың жаңағы әрбір жолдауда айтылған дүниелер нақты іске аспайтын болса. Сондықтан оның нақты іске асу механизмдерін қарастыру қажет деп ойлаймын. Енді бір ғана айтатын дүние, ең соңғы бұл жыл сайын жолдау жолданып жатыр, 25-ші жолдау деп жаңа айтып кеттім. Жолдау жолдамастан бұрын президент бір үлкен жиын өткізу керек сияқты. Барлығын жинап алып, үкіметті, парламентті, ауыл аймақ емес, енді облыстың басшылықтарын жинап алып, былтырғы берген тапсырмалар қаншалықты іске асты, былтырғы берген бағдарламалар қаншалықты жүзеге асып жатыр деген мәселені талқылауға тиіс сияқты. Қарайды, жақсы жұмыс істеген структуралардың арқасынан қағады, тапсырманы орындай алмаған азаматтарға заң аясында жаңағы шешім шығарады. Мүмкін жұмыстан төмендетеді, мүмкін жұмыстан шығарады, мүмкін жұмысын ауыстырады басқа салаға деген сияқты, немесе мүлде жұмыстан шығарып тастайды, орнына басқа кадр әкеледі деген сияқты. Яғни келесі жолдаудың нақты жүзеге асатынының мына көзі жету үшін жыл сайын бір қорытынды жасап отыру керек сияқты. Абай айтады ғой, кемі өзіңе күніне бір рет есеп бер дейді, болмаса аптасына, тым болмағанда айына дейді, білесіздер. Дәл сол сияқты мемлекетте беріліп отырған тапсырма, оның ішінде жолдау, сол қаншалықты жүзеге асып жатыр, соның есебі қайда деген мәселе. Сондықтан президент жолдауды жолдамас бұрын бір айдың ішінде, бір ай қалғанда жолдауға барлығын жинап алып, былтырғы тапсырманың қаншалықты орындалғанына көз жеткізіп, қажет азаматтарды алып қалып, қажет емес азаматтарды шығарып салып, келесі жолдауын жүзеге асыру керек сияқты. Егер осылай механизм жұмыс істейтін болса, және осыдан нәтиже шығатын болса, онда халықтың билікке деген сарқылып бара жатқан сенім капиталы аз да болсын қалпына келуі мүмкін. Ал қарапайым халық, біз бірден шеше аламыз ба мына мемлекетте? Қарапайым халық өкінішке орай енді қазіргі деңгейде, өздеріңіз білесіздер, шынайы тұрғыдан алып қарағанда сайлауда да біздің қарапайым халықтың жаңағы дауыс беру құқығы бар, бірақ мәселе дауыс беруде емес, дауыс санаушыда болып тұр ғой. Сондықтан жаңағы толыққанды бір нәрсе шеше алады деп айта алмаймын. Шешу үшін не істеуіміз керек? Біз шешу үшін азаматтардың принциптілігі қажет, және саяси сауаттылық жоғары деңгейде болу керек деп ойлаймын. Принцип дегеніміз не? Мысалы, мен өзім бұрында көбірек ойланатынмын тіл мәселесіне қатысты, жаңа өзіміз сізбен біз айтып кеткен тіл мәселесіне қатысты басқа мемлекеттер қалай жүзеге асырды екен деп. Және мен Эстон моделі деген бір қызық тақырып оқыдым. Эстон моделі деген бар екен, онда Эстониядағы тіл мәселесін принциптілік шешіп тастады дейді. Яғни ұлтта бір принцип болу керек екен. Бұл дегеніміз бір апта басқа азаматтар емес, қазақ тілді азаматтар. Қазақтар мысалы, қазақ тілін дамыту, дамытқысы келсе бір апта ғана кафеге барған кезде қазақ тілінде заң аясында әрине мәдениетті түрде ешқандай эмоциясыз өзінің құқығын қазақ тілінде талап етсе, мәзірді қазақ тілінде талап етсе, банкке барған кезде бланкіні қазақ тілінде талап етсе, қазақ тілінде сауда жасаса, оның барлығы бір ғана апта жеткілікті дейді. Ал бір ғана апта адам шыдау үшін ішінде принцип болу керек дейді. Сондықтан біздің ұлтқа, менің ойымша, принциптілікті дамыту керек. Біздің ұлтта ол бар, ішінде стержен бар деп ойлаймын. Принциптілікті дамыту керек. Бұл бір, екіншісі саяси сауаттылықты арттыру қажет сияқты. Нүкте. Қасым Жомарт Тоқаевқа не айтасыз? Қасым Жомарт Тоқаевтың жалпы енді біздің сөзіміз ол кісіге жететіні екіталай деп ойлаймын. Менің жетеді. Бірақ енді айтатын дүнием, жалпы Қасым Жомарт Тоқаевтың алған бағыты және берген тапсырмалары менің көңілімнен шығады. Бірақ оның орындалу деңгейі өкінішке орай, Қарақұсова ханымның сөзімен айтқанда өкінішке орай болып тұр. Сондықтан Қасым Жомарт Тоқаевтың берген тапсырмалары жүйелі түрде жұмыс істейтін бір арнайы орган
немесе оның тапсырмаларын қадағалаушы азаматтар пулын тұратын болса, бұл бір жақсы механизм болады деп ойлаймын. Сондықтан енді біздің сөзіміз жетіп жатса, ол кісінің жұмысына сәттілік тілейміз әрине. Сынысынымен ғой, бірақ барлығы да жаңағы бір мемлекеттің осы елдің күш бағын елеп жүрген азаматтарымыз ғой, әртүрлі салада. Сондықтан жұмысына сәттілік тілеймін және өзі берілген тапсырмаларды қадағалайтын мықты бір жаңағы структура құра білсе, сол дұрыс болады деп ойлаймын. Жақсы, рахмет Асхат мырза. Жақсы, сау болыңыздар.